Содан кейін Имам ан-Науави осы кітабында тағы да оразаға байланысты бабу фадли ман фаттара саиман ва фадли саими аллази юккалу индаху ва дуа ил акили лил маккули индаху деген бапты келтіреді. Яғни бұл бап кім ораза ұстаған адамға ауыз аштырса, яғни оған тамақ берсе, соның артықшылығы жөнінде. Және кім өзі ораза ұстаған бола тұра басқаларға тамақ берген адамның артықшылығы дейді. Және осы кім біреудің үйіне ауыз ашарға келіп, сол үйден тамақ жеген болса, сол адамдарға қандай дұға айту керектігі туралы бапты келтіреді. Және осы жерде имам ан-Науави келтірген бірінші хадис ан Зайд ибн Халид аль-Джухани радиаллаху анху анин наби саллаллаху алейхи вассалям қала ман фаттара саиман кана лаху мислу ажрихи ғайра аннаху ла юнқасу мин ажри саими шайун раваху тирмизи қала хадисун хасанун сахих дейді. Зайд ибн Халид аль-Джухани атты сахабадан Аллах оған разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның былай деп айтқан хадисі жеткізілет дейді. Кім ораза ұстаған адамға ауыз аштырса, оған сол ораза ұстаған адамның сауабындай сауап болады дейді. Әрі сол ораза ұстаған адамның сауабы бұдан ешқандай азаймайды дейді. Яғни одан ештеңке кемітілмейді дейді. Бұл хадисті ат-Тирмизи келтіреді дейді, және оны Хасан сахих деп айтады дейді. Келесі хадис бұл баптағы уан Анас радиаллаху анху анна набия жа иля Саад ибн Убада радиаллаху анху фа жаа би хубзин ва зайтин фа акала сумма қала ан-Набию саллаллаху алейхи вассалям афтара индакум саимуна ва акала таамакум аль-абрару وصلت عليكم الملائكة رواه أبو داود بإسناد صحيح دي ده. Келесі хадис, және осы баптағы, осы тараудағы соңғы хадис, бұл Анастан келтірілетін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям бірде Саад ибн Убада атты сахабаның үйіне барғанын, және ол оған нан мен май алып келгенін, және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям содан жеп, содан кейін оған сенің үйіңде, яғни сенің тамағыңнан ораза ұстаушылар жесін, ауыз ашсын сенің үйіңнен, және сенің тамағыңды ізгі салиқалы адамдар жесін, және саған періштелер салауат айтсын деген дұғамен оған дұға еткені жеткізіледі дейді. Бұл хадисті Абу Дауд сахих иснатпен, яғни сенімді иснатпен жеткізген дейді. Осы хадистің шарахында Шейх Ибн Усаймин, Аллах оны рахымына бөлесін, осы баптың, яғни кім ораза ұстаушыға тамақ берсе, яғни аузын аштырса, соның артықшылығы, және кім өзі ораза ұстаған бола тұра оның үйінде басқа біреу тамақ жесе, соның артықшылығы, және ораза ұстаған адам біреудің үйінен тамақ жесе, оған қандай дұға айту керектігі туралы бап деп атаған дейді. Және бұл шейх айтады, бұл бап дейді Имам ан-Науави Риядус Салихин кітабының оразаға байланысты үлкен тарауын осы баппен аяқтайды дейді. Өйткені дейді, وَذَلِكَ أَنَّ مِنْ نِعْمَةِ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَنْ عِبَادِهِ أَنْ شَرَعَ لَهُمُ الْتَعَاوُنَ عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى دِيدَ وَمِنْ ذَلِكَ التَّفْطِيرُ الصَّائِمِ دِيدَ وَمِنْ ذَلِكَ تَفْطِيرُ الصَّائِمِ دِيدَ. Өйткені дейді, бұның себебі дейді, Аллах, аса жоғары Аллах, өзінің құлдарына бір-біріне көмектесуді жақсылықта және тақуалықта көмектесуді не дейді өзінің шариғатымен орнатқаны дейді.
Және осыдан дейді, яғни бір-біріне жақсылықта және тақуалықта көмектесуден дейді, осының Құранына ораза ұстаған адамға ауызы шар берген және оны тамақтырғанда осыған жатады дейді. لِأَنَّ الصَّائِمَ مَأْمُورٌ بِأَنْ يُفْطِرَ وَأَنْ يُعَجِّلَ الْفِطْرَةَ. Өйткені дейді, ораза ұстаушы адам аузын ашуға не істеген, әмір етілген оған дейді, яғни оған міндеттелген дейді. Және ол аузын тезірек, ертерек ашуға, яғни өзінің уақыты кірген бойдан ертерек ашуға не істеген, оған әмір етілген дейді. فَإِذَا أُعِينَ عَلَى هَذَا فَهُوَ مِنْ نِعْمَةِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ дейді. Әрі біреу оған осы да көмектессе дейді, бұл Аллахтың оған берген бір ұлы нығметтерінің бірі дейді. وَلِهَذَا قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَّلَمْ مَنْ فَطَّرَ صَائِمًا فَلَهُ مِثْلُ أَجْرِهِ مِنْ غَيْرِ أَنْ يُنْقَسَ مِنْ أَجْرِ الصَّائِمِ شَيْءٌ. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, кім ораза ұстаған адамның аузын аштырса, оған сол ораза ұстағанның адамның сауабындай сауап болады дейді. Әрі сол ораза ұстаған адамның сауабынан еш нәрсе кемітілмейді дейді. فاختلف علماء في معنى قوله من فطر صائما، فقيل إن المراد من من فطره على أدنى ما يفطر به الصائم ولو بالتمرة. أرى غالمدار يعني كم ورزا أستوشنن أوزن أشتر سادقين سوزدي түрлі пікірлер айтқан дейді. Және олардың кейбіреулері бұл жерде бұл сөзбен кім аузын аштырса ораза ұстаушыға деген сөзбен ең аз нәрсемен болса да, тіпті бір құрмамен болса да аузын аштырған адам осы сауапқа ие болады деген мағынаны білдіреді дейді. وَقَالَ بَعْضُ الْعُلَمَاءِ الْمُرَادُ بِتَفْطِيرِهِ أَنْ يُشْبِعَهُ. Бірақ басқалар дейді, басқа ғалымдар бұл жерде аузын аштырса деген сөз, яғни оның қарын тойдырса дейді. لِأَنَّ هَذَا هُوَ الَّذِي يَنْفَعُ الصَّائِمَ طُولَ لَيْلِهِ. Өйткені міне дәл осы, яғни оның қарын тойғызу оған алдында тұрған түн бойы не істейді дейді, не болады дейді, пайда болады дейді. Яғни оның түн бойы тамақ жемеуіне, қарын тоқ болуына пайдалы болады дейді. وَرُبَّمَا يَسْتَعْنِي بِهِ عَنِ السُّحُورِ. Тіпті ол осы арқылы таңертең сухур жеуге, егер тамағы болмаса, осы сухур жемейтіндей болуы да мүмкін дейді. Валакинна захир аль-хадисе анна л-инсана иза фаттара саиман валау битамратин вахидатин фа инна лаху мисля ажрихи дейді. Бірақ дейді, хадистің, яғни сыртқы мағынасы, айқын мағынасы, немен болса да аузын аштырса ораза ұстаушының, ол соның ұстаған оразасын сауабына ие болады дейді. Тіпті бұл бір құрмамен болса дейді. وَلِهَذَا يَنْبَعِي لِلْإِنْسَانِ أَنْ يَحْرِسَ عَلَى تَفْطِيرِ الصَّوَّامِ بِقَدَرِ الْمُسْتَطَاعِ. Сондықтан да дейді, адамға ораза ұстаған адамдарды аузын аштыруға не істеу керек? Ұмтылу, соған асығу қажет екендігіне бұл нұсқайт дейді. لَا سِيَمَا مَا حَاجَةِ الصَّائِمِينَ وَفَقْرِهِمْ. Әрине осы тұрғыда осыған мұқтаж ораза ұстаушыларды және кедей ораза ұстаушылар дейді. أَوْ حَاجَةِهِمْ لِكَوْنِهِمْ لَيْسَ فِي بُيُوتِهِمْ مَنْ يَقُومُ بِتَجْهِيزِ الْفُطُورِ لَهُمْ وَمَا أَشْبَهَ ذَلِكَ дейді. Әсіресе дейді, олар мысалы үйінде емес және оларға тамақ дайындап беретін адамдар болмайтын жағдайда бұл тіпті өте мақтаулы, өте сауапты іс болады дейді. Уассалаллаху аля Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.